Атырау Астрахан тас жолында болған жол апатына байланысты сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Естеріңізге сала кетейік, оқиға маусымның 10 күні Құрманғазы ауданы орталығынан 55 шақырым жерде болды. Атырау облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі хабарлағандай, апат салдарынан 2 адам қаза тауып, 4 адам ауруханаға жеткізілген. Аталған жол апаты 10 маусым күні таңертеңгі сағат 7 шамасында орын алған. Атырау Астрахан тас жолы бойындағы тұтасшол бойында Toyota және Lada маркалы екі көліктің соқтығысуы орын алды. Аталған фактіге қатысты Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-бабының 4-бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізіліп жатыр.